Ағымдағы жылдың 17 желтоқсанында Алматы және Астана қалаларында Марвин компаниясының Нұр Отан партиясының қолдауымен болашақ қауымдастығы қазақ тілінде дубляждаған «Жұлдызды соғыстар күштің ояну» атты фантастикалық фильмінің тұсаукесері өтті. Әлемде теңдесі сұранысқа ие болған туындының қазақша тәржімасын тілшіміз тыңдап қайтты. Фильмді қазақшыға аудару жұмыстары Астана қаласындағы Арай Медиа Груп дыбыс жазу студиясында жүргізілген. Дубляждың режиссері Тимур Балымбетов үшін бұл «Галактика сақшылары» мен «Кек алушылар» картиналарынан кейінгі үшінші дубляждау жобасы болып отыр. Біздің арманымыз осындай фильмдердің барлығы қазақ тілінде шықса екен деп армандаймыз. Өйткені біз байқамайда кетеміз, барлық фильмдер орыс тілінде шығып жатыр. Олардың барлығы дубляж. Айына 7-8-10 фильм шығып жатады. Кинотуындының тұсаукесерінен болашақ қауымдастығы Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек, Қазақстанның мәдениет және қоғам қайраткерлері қатысты. Әлемдік нарықтағы үздік фильмдерді қазақша дыбыстау үрдісі жақсы жолға қойылған қазір. Бұл фильмді қазақ тілінде сөйлету үшін 25 актер атсалысқан. Менің образымда бұл Кайло Ренде, бұл өте бір жағымсыз кейіпкердің бірі. Жарты фильмінде маскамен сөйлейді, жарты фильмінде маскасыз сөйлейді. Ауызда көрінбейді, не айтып отқаны түсініксіз. Бұл енді өзіміз қазақ тілінде болмағандықтан, ағылшын тілінде ғой. Сол жағынан кішкене қиындау болды. Әлем бойынша жақсы рейтинг жинайтын кинокартиналардың қазақ тіліне аударылып, дыбысталуы жақсы бастама. Жаңа қызықты эпизодтарға толы «Жұлдызды соғыстар күштің оянуы» атты фильм қазақ тілінде аударылған 13-ші кинотуынды болып есептеледі. Еңлік Мұратқызы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.